Алшынбаева Жанаргүл Зиядақызы. Қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімімін. Әдістемелік тақырыбым қазақ тілі сабағында жаңа технологияларды қолданудың тиімді жолдары. Әдістемелік тақырыбымды ашу мақсатында 6 сыныпта менің елім тақырыбында ашық сабақ өткіздім. Өткізілген ашық сабақ заманауи білім платформаларының білім беру процесіндегі рөлін айқын көрсетті. Сабақ барысында мен оқушылардың қызығушылығын арттыру және олардың оқу материалын тереңірек түсіну үшін түрлі интерактивті құралдарды пайдаландым. Презентацияны қолдану арқылы жаңа тақырыпты визуалды түрде түсіндірдім. Презентацияда графикалық элементтер, суреттер пайдаланылды. Бұл материалды жеңіл әрі қызықты етіп жеткізуге мүмкіндік берді. Оқушылар визуалды ақпаратты қабылдауда жақсы нәтиже көрсетті. Сабақ барысында YouTube, WordWall, LearningCapс сияқты білім платформаларын қолдандым. Сабақты бекіту мақсатында Padlet тақтасы арқылы оқушылармен кері байланыс орнаттым. Оқушылар сабақтың соңында өз пікірлерін және ұсыныстарын жаза алды. Бұл олардың сыни ойлау қабілеттерін дамытуға ықпал етті. Жақсы, ендеше назарымызды тақтаға аударайық. Бейнебаянды қарап шықтық. Бейнебаянда не көрдіңдер? Табиғатты көрдік, елімізді, Қазақстанды көрдік, адамдарды көрдік. Бейнебаянсында не туралы? Қазақстан туралы, біздің еліміз туралы. Ендеше балалар, біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы менің елім деп аталды. Бүгін біз сендермен елімізге қатысты жаңа ақпараттармен танысатын боламыз. Біздің сабағымызға бүгін мынадай мақсат қойдық. Тірек сөздер, жетекші сұрақтар арқылы мәтін тақырыбын анықтаймыз және негізгі ойды анықтаймыз. Келесі мақсатымыз қимыл, бейне және бөлшек үстеулерді ауызша және жазбаша жұмыстарда қолданатын боламыз. Балалар, бүгін мен сендерге бағалау туралы айтып өтейін. Сабағымызда алдарында бағалау парақтары бар. Осы бағалау парақтарына әр тапсырма орындаған сайын өздеріне бал қоясыңдар. Яғни бүгін өз-өздеріңді бағалайсыңдар. Егер тапсырманы толық орындаған болсаңдар және дұрыс орындаған болсаңдар, өздеріне бірінші тапсырмаға 2 бал қоясыңдар. Ал егер тапсырманы толық орындамаған болсаңдар, немесе дұрыс емес, бір жерде дұрыс емес болған жағдайда 1 ғана бал қоясыңдар. Ал егер тапсырманы мүлдем орындамасаңдар, онда өздеріне бал қоймайсыңдар. Сабақ соңында өздерінің жинаған балдарыңды есептеп шығарасыңдар. Және де сабақ соңында мен де өзімнің бағамды қоятын боламын. Түсінікті ма? Түсінікті. Ендеше тақтаға назар аударып, бүгінгі сабағымызда кездесетін жаңа сөздерге назар аударайық. Қазір мен сендерге бұл сөздерді оқып беремін, яғни қазақша және орысша баламасы. Содан кейін сендер қайталайсыңдар. Береке, изобилие, байлық, богатство, мақтаныш, гордость, шашыранды, рассеянный, сирек, редкий, қорғасын, свинец, пайдалы қазбалар, полезный, ископаемый, шынтезек, торт, жанғыш, тақтатас, горючий, сланец. Енді бұл сөздерді дауыстап қайталайық. Береке, байлық, мақтаныш, шашыранды, сирек, қорғасын, пайдалы қазбалар, шынтезек, жанғыш, тақтатас. Жақсы, ендеше сөздік дәптерімізді алып, сөздерді жазамыз. Тек қана сөздерді жазамыз болды.
бойынша бізге жаңа мәтін берілген, иә? Сол мәтінді тыңдап шығамыз. Там колонки не работают. Балалар, бұл мәтін сіздер егер мұқият тыңдасаңдар, мәтін оқулығымызда бұл мәтін бар, иә? Көрдің ғой? Ендеше, бұл мәтінде, балалар, бұл мәтін бойынша мен сіздерге мынандай сұрақтар қояйын, иә? Ендеше кітапқа назар аударайық, мәтінді кітаптар қарап отырыңдар, иә? Елімізде нелер көп? Дұрыс аяғым, елімізде кен орындар көп. Қандай облыстарды мақтанышпен атауға болады? Енді Алтай, оңтүстік Қазақстан, солтүстік Қазақстан, Торғай, Қостанай облыстары мақтанышпен атауға болады. Жақсы. Ал елімізде балалар қандай қазбалы байлықтар бар? Атап өтейік, тек қана атап өтейік. Қандай қазбалы байлықтар бар? Ал жаңғыш тақтан тас, дұрыс айтасыз, содан кейін. Ал шымтезек, газ, алтын, күміс, қорғасын, дұрыс айтасыз. Осындай пайдалы қазбалар бар екен. Өте жақсы балалар. Енді біз ары қарай тапсырма орындайық. Осы мәтінге байланысты біз қазір сіздермен тапсырма орындаймыз. Бірінші тапсырмамыз мынандай. Мен сендерге қазір мозаика беремін, иә? Бұл мозаикада балалар сөйлемдер жасырылған. Сендер мозаиканы дұрыс орналастыру арқылы сөйлемдерді сәйкестендіресіңдер. Жақсы ма? Бәріміз бірге топтасып жұмыс жасаймыз, бірге жасаймыз. Сендерге сөйлемдерді сыңарын табыңдар. Бірге жасаймыз. Әр қайсыларында 5-5 сөйлем шығады. Мәтін бойынша, мәтінмен бірге жұмыс жасаймыз. Жақсы. Ал ендеше тексерейік. Әр топ бір сөйлемнен оқысын, иә? Мысалы, бірінші топ бір сөйлем оқимыз. Елімізде кен орындары көп. Екінші сөйлем сендер оқыңдар. Кенді Алтайдың жүздеген облыстарын мақтанышпен атауға болады. Дұрыс. Сендер тағы да бір сөйлем. Үйлескен байлығымен қиянды қайран қалдырады. Қиянды қайран қалдырады. Өте жақсы. Екінші топ. Солтүстік Қазақстан, Торғай, Қостанай, Қорғасын, алтын, күміс, кен орындары белгілі. Кен орындары белгілі. Жақсы. Және тағы да бір сөйлем. Пайдалы қазбалардың басқа түрлері жеткілікті. Басқа
басқа түрлері де жеткілікті. Өте жақсы балалар, тапсырманы дұрыс орындап шықтыңдар. Бұл бірінші тапсырма болғандықтан бағалау парақтарына өздеріне баға қойып шығыңдар. Бағалау парақтарына бағаларын қойып шығыңдар. Бірінші тапсырмаға бағаны қойып шық бағаны. Бірінші тапсырманың тұсына бағаларымызды қоямыз. Максималды 2 балл. Егер кішкене қателескен болсаңдар 1 балл, қатысқан жоқ, ешіне істеген жоқпын десеңдер, балл қоймайсың. Жақсы, өзімізді бағалап шықтық. Енді келесі тапсырмаға көшеміз. Келесі тапсырмамыз балалар, тағы да сендерге бұл тақырып бойынша мен қосымша ақпарат беремін. Сол ақпаратты пайдалана отырып, сендер мәтіннен тірек сөздерді табасыңдар және де оларды мәтіннің мазмұны бойынша рет-ретімен орналастырасыңдар. Оны мына жерге орналастырамыз. Ашамыз, мәтінді қараймыз, суреттерді қараймыз, мәтінді оқимыз. Тездетеміз. Ақпаратты, суреттерді мәтін мазмұны бойынша рет-ретімен орналастырасыңдар. Тез. Тексереміз жұмысымызды. Мысалы, Ерасыл, тексер. Сендердікі дұрыс па? 9-шы орын. Бірінші суретте тұрма? Дұрыс, иә. Екінші шөл. Дұрыс па? Дұрыс. Үшінші? Дұрыс. Өнеркәсіп. Өнеркәсіп бізде соңына кетіп қалды, иә? Содан кейін барып тоқыма. Бірінші өнеркәсіп, содан кейін тоқыма, иә? Жақсы, Влад, ендеше бізде бұл мәтінде қандай тірек сөздер кездеседі? 9-шы орында тұр, содан кейін шөл, Арал теңізі, тоқыма, өнеркәсіп, отыра ғой, жақсы. Так, болды, иә? Жақсы. Енді келесі екінші топтың жұмысын біріншіден тақтаға қарап тексеріп алайық. Дұрыс па, дұрыс емес па? Мансұр тексер. Біріншісі туристер, дұрыс па? Дұрыс келсек. Көрінбейді, саған. Екінші, шарын шатқалы. Дұрыс. Екінші, хан шатыр. Дұрыс. Мұражай. Дұрыс. Қызылқұм. Дұрыс. Сонда сендердің мәтіндерде не туралы айтылған? Туристер, шарын өзіні, хан шатыр, мұражай, шөл туралы, шарын шатқалы туралы айтылған. Өте жақсы. Дұрыс. Балалар, енді біз көрдік, қай топ тапсырманы дұрыс орындады және қай топта кішігірім қателіктер болды, иә? Сол себептен бағалау парақтарымызды алып, өзімізге баға қойып шығайық. Тездетеміз, бағамызды қойып шығайық. Бағаларымызды қойып шықтық. Енді келесі тапсырмаға көшейік. Балалар, біз сендермен мөлшер үстеулері, сын бейне үстеулері деген тақырыпты өткен болатынбыз, грамматикалық тақырыпты. Сол тақырыпты еске түсірейік. Балалар, мөлшер үстеулері дегеніміз не? Кім біледі? Оларға қандай сөздер жатады? Қимылдың мөлшерін, білдіретін сөздерді біз мөлшер үстеулері дейміз. Оларға қандай сөздер жатады? Моншама, бірталай, сонша деген сөздерді жатқызамыз, иә? Сендерге мынандай тапсырма. Бізге сөйлемдер берілген, осы сөйлемдерді мөлшер үстеулері түсіп қалған. Біз осы мөлшер үстеулерді дұрыс орналастыру арқылы сөйлемдерімізді толықтырамыз. Жақсы, Влад бірінші сөйлемде
Қандай? Тексерейік, біздің бабаларымыз бір талай жерді біз үшін сақтап қалған. Қалай ойлайсыңдар, дұрыс па? Дұрыс емес, иә балалар, сонша деген. Жақсы. Сонша. Ал екінші сөйлем. Қандай, қанша байлықты сақтау бізге парыз? Дұрыс, мұншама, келе ғой. Мұншама. Және үшінші сөйлем, соңғы сөйлем. Бір талай шыға ғой келгеніз. Өте жақсы. Ендеше дәптерімізді ашайық. Мынау сөйлемдерді балалар дәптерімізге жазып алайық. Тапсырманы балалар ауызша орындап шығайық. Пайдалы қазбаларды ажыратамыз балалар. Біз бүгінгі сабақтарда пайдалы қазбалар туралы айтқан болатынбыз. Өткен сабақтарда пайдалы қазбаларды өттік, иә? Біз пайдалы қазбаларды неше топқа бөлдік балалар? Қандай топтарға бөлдік? Жанғыш, құрылыстық және химиялық шикізатпен 3 топқа бөлген боламыз. Енді осы берілген пайдалы қазбаларды осы топтарға орналастырайық. Тақтаға кезек-кезектен шығып орналастырайық. Ерісі кеп, шыға ғой. Жанғыш. Келесі тағы да кім шығады? Пробуем. Не бойтесь. Ничего страшного. Вот график. Так. Қандай? Ирина? Жақсы. Келесі тексерейік, иә? Екі біздің пайдалы қазбамыз дұрыс болмай шықты, иә? Жақсы. Бекітейік. Сабағымызды бекіту мақсатында біз сендермен қазір 5 жолды өлең құрастырайық. 5 жолды өлеңді құрастырайық. Бәріміз де білеміз, иә? 5 жолды өлеңде біз мынандай стратегия қолданамыз, иә? Бірінші зат есім, содан кейін екі сын есім жазамыз. Үшінші етістік жазамыз. Төртінші өз ойымызда, яғни сөйлеп жазамыз. Және бесінші синоним. Әр қайсыларында мынандай парақ берілген. Мысалы, бірінші топқа отан сөзіне синтезін жасайды 5 жолды өлең. Және сендерге Қазақстан деген сөзге 5 жолды өлең жасайды. Бәрімізде тұрып бірге қатысуға болады. Ашық сабақтың нәтижесінде оқушылар жаңа технологияларды тиімді пайдалану арқылы қазақ тілін үйренудің қызықты әрі интерактивті тәсілдерін меңгерді. Заманауи білім беру платформаларын қолдану оқушылардың білім сапасын арттыруға, олардың мотивациясын жоғарылатуға және сабаққа деген қызығушылығын күшейтуге мүмкіндік берді. Бұл тәжірибе болашақта да қазақ тілі сабағында жаңа технологияларды белсенді түрде қолдануға негіз болды.